Армыстар құрметті телекөрермендер, Алтай арнасында елге қызмет хабары. Бүгінгі студияда мен Досжан Мұхамедқали және де студиямыздың қонағы таныстыра кетейін. Ринат Арыстанбекұлы, Шығыс Қазақстан облысы әкім аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі. Тақырыпқа да тоқтала кететін болсақ, мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі. Қайырлы кеш, қош келдіңіз. Қайырлы кеш, құрметті. Құрметті көрермендер, бүгін енді міне арнайы осы елге қызмет бағдарламасына келіп, осы мемлекеттік қызметшілердің қызметтік әдеп нормаларына қатысты мәселелер бойынша өзімнің осы сауалдарымды хабарлауға дайынбыз. Құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирдеміз, сондықтан енді осы тақырып бойынша бүгінгі қонағымызға байланысты қояр сауалдарыңыз болса, міндетті түрде хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 52-24-49 және де бізде WhatsApp нөмірі дәл қазіргі уақытта жұмыс істеп тұр. 37-235 және де 10-34 нөмірі. Енді Ринат Арыстанбекұлы, бірінші сауалдан бастап өзіңізге қоя берейін. Жалпы енді әдеп жөніндегі уәкілдер туралы соңғы кездері барлығымызда жиі естіп жүрміз. Олардың мемлекеттік қызмет саласындағы жалпы негізгі деген қызметтеріне тоқтала кетсеңіз. Жақсы. Енді жалпы елімізде әдеп жөніндегі институт 2015 жылдың 29 желтоқсанында Қазақстан Республикасы президентінің жарлығына сәйкес құрылды. Бүгінгі таңда орталық атқарушы органдарда, яғни министрліктерде, агенттіктерде, сондай-ақ мынау жергілікті атқарушы органдарда, республикалық маңызы бар қалаларда және облыстарда арнайы осы әдеп жөніндегі уәкілдердің лауазымы енгізілді. Бұл дегеніңіз босатылған лауазым, яғни арнайы маман бөлініп, осы салада тікелей жұмыс жасайтын лауазымды тұлға. Енді ең бастысы әдеп жөніндегі уәкіл дегеніміз бұл мемлекеттік қызметшілердің ең біріншісі құқықтарын қорғау және осы қызметтік әдеп нормаларын сақталуын қамтамасыз ету, мониторингтеу, осы салада тікелей бақылауды ұйымдастыратын лауазымды тұлға болып танылады. Ең негізгі міндеттеріне тоқталсақ, әдеп жөніндегі уәкілдердің негізгі міндеттері мынау сыбайлас жемқорлыққа қарсы мемлекеттік қызмет туралы заңнамалардың, сондай-ақ Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызметшілерінің әдеп кодексі қабылданған болатын, осы әдеп кодексінің нормаларын, талаптарын орындалуын қамтамасыз ету, жәнегі қадағалау, жәнегі мониторингтеу. Келесі ең тағы бір негізгі міндеттерінің бірі, жәнегі мемлекеттік қызметшілердің арыз шағымдарын қарау, яғни сондай-ақ мынау жеке тұлғалардан түсетін арыз шағымдар, мемлекеттік қызметшілердің іс-әрекеттеріне қатысты осы әдеп нормаларын бұзу, мемлекеттік қызметке нұқсан келтіру фактілеріне қатысты арыз шағымдарды қараймыз, жәнегі мониторингтейміз, талдаймыз. Келесі негізгі функцияның бірі, жәнегі мемлекеттік қызметшілерге консультациялық кеңестер береміз. Яғни жеке қабылдаулар өткіземіз, қандай да бір шаралар өткізіп, мемлекеттік қызметшілердің осы заңнама талаптарын түсіндіру, әдеп кодексінің нормаларын түсіндіру бағытында жұмыстар жүргіземіз. Сондай-ақ тағы бір айта кететін негізгі мәселе бұл бүгінгі таңда ұжымдардағы мемлекеттік қызметтегі, ұжымдардағы мемлекеттік органдардағы қалыпты моральдық психологиялық ахуалдың оңды болуын қамтамасыз ету. Осы мәселеге де көңіл бөлеміз. Ең негізгі осы атқаратын жұмыстары әдеп жөніндегі уәкілдердің осы. Енді келесі сауал, енді елімізде мемлекеттік қызметшілердің қызметін реттейтін құқықтық жағынан қорғау бағытында және олардың жүріс тұрысы мен тәртібіне де қатысты қандай да бір заңнамалар қазіргі таңда қабылданған ба, және егер де қабылдаған болса, бұл міндеттер қай мемлекеттік органдарға жүктелген? Осыған тоқталып бір. Жақсы. Енді мемлекеттік, жалпы мемлекеттік қызмет жүйесі мемлекеттік қызмет туралы заңнамамен, ең бірінші Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет туралы заңмен жүзеге асырылады. Екіншісі және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл туралы заң бар. Осы екі заңнама, сондай-ақ Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызметшілерінің әдеп кодексі бекітілген. Бұл алғашқы әдеп кодекс 2015 жылдың 29 желтоқсанында бекітілген болатын, бірақ та ағымдағы жылдың 22 ақпанында жаңа мәтіндегі әдеп кодексі қабылданды. Бұл жерде нақты әдеп кодексінде қағидаттар және мемлекеттік қызметшілерге қатысты
kağıdatlar bekitildi. Bu degeniniz, memlekettik kizmetçi, bizden körnekti koğam qayretkeri, Alaş Orda jetekşisi Alihan Bökeyhan atamızdın ulağatı sözü var ғой. Яғни, елге жұртқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деп. Сондықтан бүгінгі таңда мемлекеттік қызметшілерге де сондай қатты талаптар қойылған. Яғни, ең басты қағидаттың бірі мемлекеттік қызметші әрқашан адал болуы қажет өз қызметінде. Парасатты болуы қажет. Яғни, сыпайы болуы қажет. Кез келген азаматтармен сөйлескен кезде, кез келген жерде, яғни қызметтер көрсеткен кезде үнемі осы сыпайылық, парасаттылық, адал ниеттілік, адалдық, яғни клиентке бағдарлану деген қағидаттарды қатаң ұстануы қажет. Бірінші орында, яғни. Бірінші орында, яғни мемлекеттік қызметшіге қойылатын талаптың ең негізгісі осы. Осы жаңа әдеп кодексінде осы принциптер нақты бекітіліп мемлекеттік қызметшілерге жеткізілді. Енді үшінші сауалмада тоқтала кетейік. Енді өзіңіз жаңа ғана айта кеттіңіз, әдеп кодексі қабылданды деп. Сол кодекстің негізгі талаптарына бір толыққанды тоқтала кетсек осы тұста. Жақсы. Енді әдеп кодексінің негізгі талаптары мемлекеттік қызметші. Барлығымыз мемлекеттік қызметке түскен кезде ант қабылдаймыз. Яғни, өз еркімізбен және конкурстық негізде мемлекеттік қызметке түскеннен кейін ант қабылдаймыз, қандай да бір заңнамалар талаптарында көрсетілген шектеулерді қабылдаймыз. Яғни сондықтан мемлекеттік қызметші осы антына адал болу қажет. Ал енді және айтып өткендей, әдеп кодексінің талаптары ең негізгі талабы қарапайымдылық болу. Мемлекеттік қызметші бірінші кезекте қарапайым болу және өзіне жүктелген міндеттерді адал, ашық түрде атқаруы қажет. Сондай-ақ мынау ұжымда әріптестермен қызметтік қарым-қатынаста үнемі сыпайылық танытуымыз қажет. Сіз бізіміз жарасып тұруымыз қажет. Ешқандай да жанжалды, яғни мүдделер қақтығысы сияқты жағдайларға жол берілмеуі тиіс. Сондай-ақ мынау қызметтік әдеп нормаларының бұзылуы. Оларды алдын алу қажет. Ондайды болдырмауымыз қажет. Яғни қызметтік қарым-қатынаста осы жалпы қабылданған моральдық әдеп нормалары қатаң сақталуы қажет. Ал енді мемлекеттік қызметшілерге қызметтен тыс уақытта да қандай да бір талаптар қойылады. Яғни мемлекеттік қызметші болғаннан кейін қызметтен тыс уақытта, яғни бос кездері, ең биік демалыстарында, жұмыстан тыс уақытта мемлекеттік қызметші үнемі осы жалпы қоғамда қабылданған барлық заңнамалар талаптарын, барлық заң талаптарын мүлтіксіз орындауы қажет. Яғни заңға бағынуымыз қажет. Яғни енді ең басты парызы сол әдеп нормаларын. Яғни қоғамдық жерлерде, мысалы үшін қоғамның, мемлекеттің мемлекеттік қызметке нұқсан келтіретін қандай да бір әрекеттерге бармауымыз қажет. Осыларды алдын алуымыз қажет. Масаң күйде жүру деген осындай факторлар. Осыларға жол берілмеуі тиіс. Яғни енді қай уақытта да ол өзінің мемлекеттік қызметкер екендігін ұмытпау керек. Енді осы тұста бір заң бұзылған жайттар облыста болды ма? Осы мемлекеттік қызметшілердің арасында. Мемлекеттік қызметшілердің арасында мысалы енді айта кетейік, өткен жылы осы өзіміздің статистика келетін болсақ, өткен жылы жалпы Шығыс Қазақстан облысында 10-нан астам мемлекеттік қызметші, яғни осы әдеп кодексінің нормаларын бұзды. Тіркелді, иә, ондай фактілер. Бүгінгі таңда енді айта кететін болсақ, яғни мемлекеттік қызметшілердің осы қызметтік әдептерін қадағалайтын Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігі бар. Сол агенттіктің аумақтық департаменттері бар. Сол департаменттердің қасында, жанында арнайы әдеп жөніндегі кеңестер құрылған. Бұл енді консультативті кеңес болып есептеледі, бірақ та яғни оның шешімдері 100% орындалуы міндетті деп саналады. Яғни сол жерде барлық тәртіптік істер, осы әдеп нормаларын бұзу және мемлекеттік қызметке кір келтіру деген осы әрекеттер сол жерде қаралып, тиісті шешімдер қабылданады. Яғни заңнамада белгіленген тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Осы егер де әдеп кодексі бұзылса, осы нормалар салынады. Ал енді биылғы жылға келетін болсақ, яғни бұл көрсеткіш әлде қайда төмендеді. Яғни бұл ең бастысы жаңа әдеп кодексінің қабылдануы бұл жерде ең басты рөл атқарды. Екіншісі профилактикалық түсіндіру шаралардың кеңінен жүргізілуі деп есептейміз. Яғни түсіндіру жұмыстары
Екінші жағдай болса, үшіншіден біздің мынау мемлекеттік қызметшілеріміздің мынау санасы және оянғаны және осы заңнама талаптарын сақталуы және деп білеміз, иә. Яғни енді жаңа әдеп кодексі өзінің нәтижесін беріп келе жатыр. Нәтижесін беріп келе жатыр, әрине, иә. Осы оның барлығы осы жәнегі бір мысал, осы әдеп нормаларын бұзу жағдайларының төмендеуінен көруге болады. Құрметті көрермендер, тағы да естеріңізге сала кетейік. Біз тікелей эфирдеміз, тікелей байланыс нөмірі экранның астында көрсетілген. Біздің қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, мархабат, міндетті түрде хабарласыңыздар. Енді келесі сұрақ, менде облыста әдеп жөніндегі уәкілдер қай мемлекеттік органдарда бар? Олардың тарапынан қандай да бір атқарылып жатқан жұмыстар бар ма дәл қазіргі уақытта? Иә. Енді және өзімді айтып өтейін, Шығыс Қазақстан облысы әкімі аппаратында және босатылған лауазым, ал енді қалалар мен аудандарда әкімдіктерінде және сондай бір беделді басшылы лауазымды атқаратын лауазымды тұлғаларға осы әдеп жөніндегі уәкілдің функциясы қосымша жүктелген. Бүгінгі таңда енді айта кетсек, жалпы мынау консультациялық кеңестер беру, осы мемлекеттік қызметшілерге заңнама талаптарын түсіндіру бағытында 300-ден астам әртүрлі осындай түсіндіру консультациялық кеңес беру шаралары өткізілді. 40-тан астам әртүрлі арыз шағымдар, осы әдеп нормаларына қатысты арыз шағымдар қаралды. Яғни қаралып, заңды түрде заң аясында тиісті сұрақтары жауаптары берілді. Сондай-ақ осы профилактикалық шараларды жүргізу барысында әдеп жөніндегі уәкілдер бүгінгі таңда азаматтық қоғам өкілдері дейміз ғой, солармен тікелей тығыз байланыста жұмыс жасап жатыр. Мысал айтатын болсақ, Жаңару сыбайлас жемқорлыққа қарсы қоғамдық бірлестігі бар. Осы жергілікті жерде филиалы Манақов Жомарт Нұқанұлы басқарады. Сол ағамызбен бірлесіп мемлекеттік мекемелерде, жергілікті атқарушы органдарда, яғни осы мемлекеттік қызметшілермен кездесіп, жәнегі түсіндіру жұмыстарын жүргізу бағытында 100-ден астам іс-шаралар өткізілді осы бағытта. Бұның барлығы, яғни түсіндіру алдын алуға бағытталған іс-шаралар, яғни әдеп кодексінің нормаларын сақтау, сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнаманың, мемлекеттік қызмет туралы заңнаманың талаптарын түсіндіру, талаптарын осы сақтау бойынша осы бағыттағы жұмыстар. Енді осы жұмыстар шалғай ауыл аудандарда қандай деңгейде жасалды? Әрине, әрбір аудан қалада осы жұмыстар тиісті деңгейде жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әдеп жөніндегі уәкіл осы облыс деңгейінде жәнегі аудандардағы, қалалардағы әдеп жөніндегі уәкілдердің функциясы жүктелген лауазымды тұлғалармен тікелей қарым-қатынас байланыста жұмыс жасаймыз. Яғни қандай жұмыстар өткізіп жатыр? Әдістемелік көмектер көрсетеміз. Мысал ретінде айта кетейік, ағымдағы жылдың мына желтоқсан айының басында осы облыс орталығында барлық әдеп жөніндегі уәкілдердің басы қосып арнайы мынау мемлекеттік басқару академиясының филиалының базасы жанында арнайы курстар ұйымдастырдық және осы әдеп жөніндегі уәкілдердің біліктіліктерін арттыру бойынша. Қандай да сұрақтары алдын ала болжанып, сол сұрақтарға қатысты жауаптарын талдап, сол жерде талқылап, сондай бір жақсы іс-шара өткіздік. Иә, жаңағы өзіңіз ғана айтып өттіңіз, енді мемлекеттік қызметшілердің де яғни жұмыс уақытынан кейін де өзінің бір стандарттары бар дедіңіз. Енді осы стандарттарға бір тағы да тоқталып ой толыққанды айта кетсеңіз. Жақсы, енді мемлекеттік қызметшілер жұмыстан тыс уақытта да, яғни әдеп нормаларын қатаң сақтауы қажет, ол бірінші. Бірақ та, яғни олардың спортпен шұғылдануына, басқа да қоғамдық жұмыстарға араласауына ешқандай шектеу жоқ, яғни бүгінгі таңда осы облыс орталығында мына орталық бассейн мемлекеттік қызметшілерге тегін түрде беріледі. Яғни өзінің қызметін көрсетуде. Яғни мемлекеттік қызметші спортпен шұғылданғысы келсе, жұмыстан тыс уақытта, яғни арнайы өзінің бөлінген уақыты бар, сол уақытта барып, және тиісті спорттық нысандарға барып, спортпен шұғылдануына жағдайлар жасалған. Сондай-ақ, мынау мемлекеттік қызметшілердің, біздің енді Шығыс Қазақстан облысының табиғаты өте керемет қой. Яғни міне берел қорғаны, тарихи жерлер өте көп. Абай атамыздың жәнегі мұражайы барлығына және мемлекеттік қызметшілер жұмыстан тыс уақытта өз қаржыларына арнайы барып, саяхат жасап, сол жерлерді көрікті жерлерімен көріп, аралап, танысып, сондай іс-шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Міне биылғы жылы берел қорымы дейді. Осы берелге де барып қайтты біздің мемлекеттік қызметшілер. Және
Абай атамыздың мұражайына да барып қайтты. Мысы мына Ұлан ауданындағы Ақбауыр және кешенге сол жерде барып тамашалап қайтқан мемлекеттік қызметшілеріміз бар. Енді осы жалпы ұтымды ұсыныстарды олар қаншалықты жақсы атқарып жатыр, яғни қолдан алып жатыр? Осыған тоқтала кетсек жаңа. Қоғамдық жұмыс, бассейн тағысындағы. Иә. Енді мемлекеттік қызметші болғаннан кейін, иә, өзінің және отбасы бар дейік, бірақ та және тиісті деңгейде қолданып жатыр деп ойлаймыз. Енді оларға дегенде шектеу ғана емес, жалпы осыдан шектеуден бөлек кәдімгі құқықтық жағдайлары жасалған. Иә. Сондай ақ мынау тағы бір айта кететін жағдай, бүгінгі таңда мынау әрбір мемлекеттік органдарда және кіреберістеріне арнайы мынандай аппараттар қойылған, иә, яғни белгілеп жұмыс уақытын белгілеп отырады. Қашан келді? Қашан келді, қашан қайтты, иә. Бұл да мемлекеттік қызметшінің құқығын қорғауға бағытталған, иә. Яғни сағат 8:50-де жұмысқа кірсе, кешкі сағат 18:30-да міндетті түрде жұмыстан және үйіне қайтуы қажет. Осы талаптар сақталынады. Яғни енді бұдан бөлек бұл енді жауапкершіліктің де бір негізгі түрі. Иә, тәртіптің, жауапкершіліктің және еңбек кодексінің сақталуын да қамтамасыз етеді. Тағы да бір айта кететін мысал ретінде айта кетсек, осы тағы да 90 айының басында мынау біздің облыс әкімі аппаратының қызметкерлері осы донор ретінде, донор күніне байланысты арнайы осы қан тапсыру іс-шарасын өткіздік. Осы игі іс-шараны бастап, яғни мемлекеттік қызметшілеріміз осы өте сол қанға зәру науқас адамдар үшін осы қан тапсыру науқанын өткіздік. Бұл да бір игі бастама деп білеміз мемлекеттік қызметшілердің тарапынан. Яғни енді мемлекеттік қызметшілер қазір енді жан-жақты ауқымды жұмыс істеп жатыр деп айтуға негіз бар ғой. Негіз бар, өте негіз бар, иә. Тағы да бір айта кететін мәселе, міне соңғы кездері мына Өскемен қаласында, Катонқарағай ауданында, міне осы өткен аптада Тарбағатай ауданында интеллектуалды ойындар, иә, осы ақыл ой дамытатын интеллектуалды ойындар жақсы жүзеге асып жатыр. Осы ұйымдастырушыларға үлкен рахмет. Мемлекеттік қызметшілер, басқа да азаматтық қызметшілер де осыған сондай бір кең немен қатысып, жан-жақты өздерінің ойларын дамытып, қызықты өтуде. Осындай іс-шараларға мемлекеттік қызметшілер үнемі қатысып тұрады. Енді жаңа ғана өзіңіз айта кеттіңіз, жалпы мемлекеттік қызметші 18:30-дан кейін жұмыстан шығады деп, яғни енді бір түнгі уақытта осындай қызмет етіп қалған жағдайларда не қолданылады сіздерде? Қандай шара қолданылады? Енді бүгінгі таңда бұның барлығы еңбек заңнамасымен реттеледі, еңбек кодексімен реттеледі. Егер де сондай бір жағдай болған кезде, яғни тиісті мекеменің басшысының бұйрығына сәйкес мемлекеттік қызметшіге жәнегі қосымша ақы төленеді. Не болмаса, яғни сол атқарған жұмысына қатысты еңбек күні үзіліс беріледі. Ал енді осы мәселе қарастырылған. Жұмысқа кешігіп келу жағына тоқталсақ, жаңағы жауапкершілікке айтып жатырмыз, жауапкершілік жағынан. Енді жұмысқа кешігіп келу деген, көрдіңіз ба қалай, мемлекеттік қызметке түскеннен кейін әрбір адам жәнегі мемлекеттік қызметші жәнегі серт берді, иә, ант қабылдады, өзіне шектеу қабылдады. Яғни осы ол кісіні жәнегі мемлекеттік қызметке ол өз еркімен келді, яғни мен осы жұмыстарды міндетті атқарам, жәнегі барлық заң талаптарын сақтаймын деп. Сондықтан бұндай жағдайға жол берілмеуі тиіс. Антқа адал болу керек. Антқа адал болу керек, иә, үнемі. Бұл кісі мемлекеттік қызметші, мемлекеттің айнасы, яғни бетке ұстары. Қандай да бір жерге, қоғамдық жерге барған кезде мемлекеттік қызметшіге қарап барлығы және бой түзеуі қажет. Сондықтан бұндай жағдайлар болып тұруы мүмкін, бірақ та ондай жағдайға жол берілмеуі тиіс. Енді жанжал мәселесіне де тоқтала кетейік. Осы тұста енді ұжымдардағы қандай да бір енді осындай кикілжің, жанжал тағысындағы не болмаса мүдделер қақтығыстары болған кезде осы мәселелерді шешуге, яғни араласатын лауазымды орындар немесе лауазымды тұлғалар бар ма? Иә, өте орынды сұрақ. Себебі енді мемлекеттік қызмет болғаннан кейін және ұжым болғаннан кейін қандай да бір кикілжің жағдайлар болып қалуы мүмкін. Осы кезде және әдеп жөніндегі уәкіл тікелей осы мәселені араласып және шешіп нүктесін қоятын лауазымды тұлға әдеп жөніндегі уәкіл, яғни жан жақты қарап қарастырып және ал енді мүдделер қақтығысы болған жағдайда мемлекеттік қызметші егер де осындай жағдай болып жатқан жағдайда ең бірінші өзінің тікелей басшысын не болмаса мемлекеттік органның басшысына жазбаша түрде хабарлап және ескертіп осындай міне мүдделер қақтығысы болайын деп тұр, осыны алдын алуыңызды сұраймын деген хабарлама беруіне
kajet, міндетті түрде. Енді тағы кезекте сұрақтарым бар. Мемлекеттік қызметшілер тәртіп бұзған, яғни осы әдеп кодексінің талаптарын орындамаған жағдайлар болды ма бүгінгі таңда? Ондай жағдайлар болса, мемлекеттік қызметшілерге бір қандай жазалар қарастырылған? Енді және мен айтып өттім ғой өз сөзімде. Әдеп жөнінде кеңес дейміз. Әдеп жөнінде кеңесте басшылық лауазымдағы мемлекеттік қызметшілердің тәртібі қаралады, тәртіптік істер қаралады. Қандай да бір енді жаза тағайындалып жатқан жағдайда оның өзінің ауыртпалық деңгейі бар жазаның да. Нормасы бар. Нормасы бар, яғни қандай бір жеңіл, қандай да бір жеңіл норма бұзылған жағдайда бұл кісіге тәртіптік жауапкершілікке тартылады. Яғни сөгіс, қатаң сөгіс қызметіне сәйкес емес. Енді одан асып заң бұзған жағдайда, яғни лауазымнан босату туралы тәртіптік жаза қолданылады. Енді жазаның да өзіндік бір нормалары бар. Бұның барлығы мемлекеттік қызмет туралы заңда бекітілген, қарастырылған, осы нормалардың барлығы. Енді жалпы әлеуметтік желіде қазіргі таңда бұқаралық ақпарат құралдарында мемлекеттік қызмет саласындағы уәкілетті орган енді Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігімен үздік мемлекеттік қызметші және де үздік әдеп жөніндегі уәкіл, үздік ауыл әкімі сынды республикалық байқаулар жарияланып отырады. Енді бұл байқауларға өзіміздің шығыс аймағынан кімдер қатысты, қандай жүлделер бар? Енді қателеспесем, Ұлан ауданының бір ауылдық округінің әкімі жүлде алған болатын. Жақсы. Енді осындай игі шаралар, яғни республика деңгейінде өткізіліп отыратын байқаулар, конкурстардың барлығына біздің Шығыс Қазақстан облысының жергілікті атқарушы органдарының мемлекеттік қызметшілері қалыс қалмайды. Барлығы қатысамыз, өзіміздің өнерімізді, өзіміздің алған жиған тәжірибемізбен бөлісеміз. Яғни мысал ретінде айта кететін болсақ, өткен жылдары қазіргі міне Абай облысына қарасты Жарма ауданында Шалабай ауылдық округінің әкімі үздік ауыл әкімі атанды. Осында атаққа ие болды жүлдегерлердің қатарынан. Сондай-ақ Бородулиха ауданында Жескент кентінде мемлекеттік қызметші үздік мемлекеттік қызметші деген байқауының номинанты атанды. Тағы айта кететін болсақ, өзіңіз де жаңа айттыңыз, биылғы жылы үздік ауыл әкімі деген байқауға Ұлан ауданы Аблакет ауылдық округінің әкімі қатысып, және нәтижесінде үздік шаруашыл әкім деген номинацияны жеңіп алды. Бұл да үлкен жетістік деп ойлаймын мемлекеттік қызметтегі мемлекеттік қызметшілердің. Сондай-ақ мынау үздік өткен жылы үздік әдеп жөніндегі уәкіл деген республикалық байқау болған болатын. Бұл байқауға да яғни менің өзім қатысып, өз басым және бұл жерде де жүлделі осы үшінші орынды иелендік. Яғни енді осындай мемлекеттік деңгейдегі байқаулардың мемлекеттік қызметшілерге берері көп деп айтқыңыз келіп отыр. Мемлекеттік қызметшілерге берері өте мол, себебі бұл жерде бір жағынан үлкен тартыс болады, яғни қызықты, бәсеке. Сондықтан әрбір мемлекеттік қызметші өзінің тек жақсы жағынан көрсеткісі келеді, өзінің жұмысын, атқарған жұмысын көрсеткісі келеді. Осы байқаулардың болып тұруы бұл заңдылық деп ойлаймын. Ал енді мемлекеттік қызметшілердің тарапынан да қандай да бір заң бұзушылықтар болса, азаматтар қайда жүгіне алады? Яғни тұрғындардың тарапы қайда бару керек осы тұста? Құрметті көрермендер, енді мынау мемлекеттік қызметшілердің тарапынан қандай да бір заң талаптары, әдеп, бейәдеп және мемлекеттік қызметшілердің тарапынан қызметтік әдеп нормаларына сай келмейтін жағдайлар, іс әрекеттер болып жатқан жағдайда Шығыс Қазақстан облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі 7131-78 жұмыс телефоным, осы телефон байланысына хабарласуға болады. Сондай-ақ әр аптаның сейсенбісі күні сағат 14:30-дан 18:30-ға дейін жеке қабылдаулар жүргізіледі. Осы хабарласуға болады. Бірақ та сондай-ақ жәнегі қала аудандарда да жәнегі әдеп жөніндегі уәкілдердің кестелері бекітілген, бұның барлығы әлеуметтік желілерге жүктелген, яғни әкімдіктерге барып әдеп жөніндегі уәкілдерге хабарласуға болады, мүмкіншіліктері бар. Сонымен қатар мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Шығыс Қазақстан облысы бойынша департаменті бар. Бұл департаментке де тікелей хабарласуға болады. Енді бұл тұрғыстан әрбір шалғайдағы ауыл болсын, аудан болсын, қала болсын, барлық жерде тұрғындарға жағдай жасалған деп айтуға болады. Айтуға болады, себебі әдеп жөніндегі уәкіл туралы деректер Шығыс Қазақстан облысының барлық мемлекеттік органдарында, яғни әдеп жөніндегі уәкілдің байланыс телефондары, электрондық мекенжайы және қабылдау кестесі барлық ауылдық округ әкімдіктерде және аудандық бөлімдерде,
қала аудан әкімі аппараттарында, облыс әкімі аппаратында осы деректер орналастырылған. Сондай әлеуметтік желілердің барлығына таратылған. Сонымен қатар ағымдағы жылдың ақпан айында бұқаралық ақпарат құралдары, яғни Дидар мен Рудный Алтай газеттерінде де осы ақпараттар, мәліметтер берілген болатын. Яғни енді хабарландыру, ақпараттандыру барлық жағынан жұмыстар жанақты жасалып жатыр. Енді құрметті телекөрермендер, тағы да сіздердің естеріңізге сала кетейік. Бүгін бізде студияда қонақта Ринат Арыстанбек, Шығыс Қазақстан облысы әкімі аппаратының әдеп жөніндегі уәкілі. Бүгінгі бізде негізгі басты тақырып ол әрине мемлекеттік қызметшілердің әдеп кодексі. Енді келесі сұрақ, жалпы осы жас мамандардың арасында мемлекеттік қызметке орналасқысы келетін мамандар жалпы не істеу керек? Бірінші кезекте ол әрине мемлекеттік тест тапсырады, тағысын тағы қандай шараларды олардан өтеді? Жақсы, бүгінгі таңда жақсы, өте сондай жақсы сұрақ екен. Бүгінгі таңда мемлекеттік қызметке жас мамандарды тарту мақсатында жас мемлекеттік қызметшілер мектебі деген осында клуб жұмыс жасап тұр. Яғни бұл департаменттің қасында осындай жақсы бір игі шара қолға алынды. Бұл жалпы осы еліміз бойынша осындай бір игі бастама. Бұл дегеніңіз енді мемлекеттік және қызметке түсем деген және студенттер, яғни жоғарғы оқу орындарымен арнайы келісімдер бар. Яғни бұл жерге барып, мемлекеттік қызмет туралы, мемлекеттік қызметтің жағдайы туралы таныстырып, және студенттерді осы мемлекеттік қызметке тарту бағытында жұмыстар, жүйелі түрде жоспарлы жұмыстар жүргізілуде осы бағытта. Яғни тығыз жоғарғы оқу орындарымен тығыз байланыста жұмыстар жасап жатырмыз. Ал енді Шығыс Қазақстанда осы мемлекеттік қызметке қызығатын жастардың қатар қалай, жалпы жыл өткен сайын көбейіп жатыр ма? Қызығушы жастар бар ма? Иә, қызығушы жастар бар бүгінгі таңда мемлекеттік қызметке. Себебі бүгінгі таңда мемлекеттік қызметтің беделі артқан. Яғни ең бастысы жәнегі жалақысы да тиісті деңгейде көтерілген бірінші кезекте. Сондықтан жалпы бүгінгі таңда ел жанды, отан сүйгіш, патриот осы жастарымыз өте көп мемлекеттік қызметке деген. Бұның барлығын тест тапсырудан да байқауға болады. Яғни бүгінгі таңда тест тапсырам деген азаматтардың қатары өте көп. Бұл дегеніңіз және мемлекеттік қызметке деген сұраныстың да артуы деп білуге болады. Ал енді жалпы жас осы мамандарға жалпы қандай программалар немесе бағдарламалар бар ма? Енді тәжірибе арқылы осы жұмысқа орналасу бүгін жолын білеміз біз. Иә, ондай жақсы бағдарламалар өте көп. Яғни соның бірі жәнегіне жастар практикасы деген бағдарлама бар. Өте жақсы бағдарлама. Өзім енді шын айтайын, сондай бағдарлама қатысқан 2-3 жасты білем, бүгінгі таңда мемлекеттік қызметте тиісті жұмыстарын атқарып отыр. Осы бағдарламаның қатысушысы ретінде. Бұндай бағдарламалардың болашағы бар деп айтуға болады. Болашағы өте зор. Осы арқылы, яғни мемлекеттік қызметке. Мемлекеттік қызметке келе, және сол жердің ахуалымен танысады, сол ұжыммен көреді жұмысты, жәнегі мемлекеттік қызметші қандай жұмыс атқарып отыр. Кейбір мемлекеттік қызметшілердің жұмысы мысалы көрінбейді. Сондықтан жәнегі өз көзімен көріп, танысып, жәнегі алған білімін осы бағытқа жолдап, сол жерде жәнегі ұнап, сол жерде тест тапсырып, жәнегі тиісті заңнамалар сақтап, жәнегі жұмысқа тұрған жастарымыз да бар. Енді жаңағы енді азаматтардың, яғни мемлекет қызметшілердің тарапынан тұрғындарға деген шағымы болады деп айтып жатырмыз. Жалпы әлеуметтік желіден де бір кейде байқап қаламыз, осы облыста тұрғындардың тарапынан мемлекеттік қызметшілерге деген ең көп кездесетін шағымдарға тоқтала кетсек. Жалпы жақсы хабарласқан сіздерге болмаса. Жақсы хабарласқан, ондай шағымдар болып тұрады. Яғни кейбір жер, кейбір мемлекеттік мекемелерде мысалсын бір түсініспеушілік жағдайлар болып қалады. Екі мемлекеттік қызметшінің арасында осындай жағдайлар болады. Кей жерлерде мемлекеттік қызметшілер мысалы дөрек сөз айтып қоюы мүмкін, байқамай. Вот осындай жағдайлар орын алып жатады. Бұның барлығы жәнегі әдеп жөніндегі уәкілдермен тиісті түсіндіру жұмыстары, жекелей кеңес беру, жекелей қабылдап жәнегі түсіндіру, осы профилактикалық жұмыстар аса мән беріледі. Яғни енді алдын алу бағытында жұмыстар жасаймыз. Барлығы назардан тыс қалмайды деп айтылады. Әрбір түскен арыз шағымға, әрбір түскен және қоңырауға міндетті түрде әдеп жөніндегі уәкілдер және бірінші басшылар әрекет етеді. Ринат Арыстанбекұлы, енді осымен біздің елге қызмет хабары аяқталды. Келгеніңізге көп көп рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен бүгінгі елге қызмет хабары аяқталды. Қош сау болыңыздар. Рахмет.